Жапония астанасы Токионың мэрі Юрике Койке үміт партиясы атты жаңа партия құрды. Қала басшысы осылайша қазіргі премьер-министр Синдзо Абемен бәсекелестікке түсіп, елде елеулі реформалар жасауға ниетті екенін жеткізді. Бірақ Койке партияның басшысы болғанымен алда өтетін парламенттік сайлауға өзі қатыспайтынын жеткізді. Абе 28-ші қыркүйекте төменгі палатаны таратып, 10-шы қазанда жаңа сайлау өткізуді жоспарлап отыр. Токионы дамыту үшін бізге үлкен саясатқа белсене араласу керек. Осы мақсатта мен жеке партия құруды қолға алдым. Адамдардың үміттерін жоғалтпай, бақытты өмір сүру үшін барымыз саламыз.